Армысыздар, құрметті телекөрермендер. Назарларыңызға ағымдағы аптаның басты жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Бүгінгі санның өзекті сауалдары. Биылғы жолдау 10 міндеттерді айқындады. Әкімдердің халық алдындағы есебі бастау алды. Шағын және орта кәсіпкерлік жаңа қолдауларға ие болуда. Осы және өзге де ақпараттар жөнінде енді толығырақ. Төртінші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері. Бұл елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан халқына жолдауы. Ағымдағы жылдың қаңтар айында жарық көрген жолдауда мемлекет басшысы әлемнің дамыған елдерінің қатарына қосылу үшін еліміз атқаруы тиіс 10 міндетті айқындап берді. Дәл осы мақсаттар шаһар басшысының төрағалығымен жүргізілген қала активімен бірге өткен жиында кеңінен талқыға алынды. Апта ішінде қала белсенділері әкімдік ғимаратының мәжілістер залында бас қосты. Негізгі тақырып елбасы жолдауын қолдап іске асыру. Кеңес барысына ашып берген қала әкімі Әнуар Күмпекеев мемлекет басшысының жолдауына сәйкес біздің еліміз экономика мен адам тіршілік әрекетінің барлық салаларына жаңа технологияларды енгізуде көшбасшысы болу керектігін атап көрсетті. Бұл өз кезегінде ауыл шаруашылығы мен өнеркәсіп өндірісінің тиімділігін арттыруға, адами капиталды тиімді пайдалануға, ел экономикасын сапалы жаңа деңгейге шығаруға, қазақстандықтардың тұрмысын жақсартуға және ең дамыған 30 елдің қатарына кіруге мүмкіндік беретінін алға тартты. 10 басты міндеттерді айқындап отырған елбасымыздың Қазақстан халқына жолдауында көрсетілген басым бағыттар жөнінде қала әкімінің орынбасары Гүлназ Әбілова баян етті. Әрбір салаға кеңінен тоқталып, егжей-тегжейлі ақпарат берді. Жиын барысы ұлттық биотехнология орталығы Степногорск қалалық филиалының директоры Дархан Балпановтың баяндамасын ұласты. Директор өз сөзінде мемлекет басшысының жолдауында көрсетілген ғылым мен өндірістің өзара қарым-қатынасы бойынша нақты мысалдар келтіріп, оны жүзеге асыру бойынша атқарылған іс-шаралармен де таныстырып өтті. В перспективе считаю, что будет брендом наш вакцинный завод, который в Степногорске эффективно функционирует. Алдағы уақытта менің ойымша біздің вакцина өндіретін зауытымыз қазақстандық бренд болады. Бұл өндіріс Степногорск қаласында жұмысын жүйелі түрде жүргізіп келуде. Өздеріңіз білетіндей, облыс басшысының және қала әкімінің қатысуымен біз вирусқа қарсы вакциналардың жаңа желісін іске қосқан едік. Аталмыш жоба Қазақстан бойынша алғашқылардың қатарында және оны әзірлеуде халықаралық стандарттар енгізілген. Осы орайда аталмыш тауарды Бангладешке экспорттау жоспарланған, деді Дархан Балпанов. Бүгінгі таңда ұлттық биотехнология орталығы әзірлеген жобалар ауыл шаруашылығы саласында тиімділігін көрсетуде екендігін алға тартқан директор, степногорлық биотехнологтардың зерттемелері Қазақстан бойынша ғана емес, шет елдерде де оң нәтижелерге ие болғандығын мәлімдеп отыр. Ал адами капитал дамыту біздің қоғамымыздың жаңғыру негізі екендігін номер 6 мектеп гимназиясының биология мұғалімі Александр Кинцель атап көрсетті. Оның пікірінше әрбір заманауи ұстаз жаңашыл, рухани байытылған, өз отанын сүйетін, оған пайда келетін 21 ғасырдың түлегін тәрбиелеу жолында бар күш-жігерін салу қажет. Бұл біздің қоғамның жүйелі түрде дамуына орасан мол септігін берер сөзсіз, деді Александр Кинцель. Маңызды пікірлер ортаға салынған жиналыс барысын қорытындылаған қала әкімі Әнуар Күмпекеев бүгінгі айтылған міндеттерді орындау мен мемлекет басшысының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасын белсенді түрде жүзеге асыру шеңберінде де іс-шараларды жалғастыруды ауыл аймақ әкімдері мен жауапты жүйе басшыларына тапсырды. Сонымен бірге жергілікті шағын және орта кәсіпкерлік өкілдеріне ауылдар мен қаланың әлеуметтік мәселелерін шешуде белсенділік танытуға шақырды. Өткен жылдың қорытындылары сараланып, алға қойған мақсаттар айқындалатын жергілікті атқарушы билік өкілдерінің халық алдындағы есеп беру кездесулері бастау алды. Ағымдағы апта ішінде 2017 жыл бойына атқарылған жұмыстар турасы Степногорск және Қарабұлақ ауылдарында өткен есеп кездесулерінде тыңдалды. Бөгенбай ауылдық округінің әкімі Жәнібек Өтісханның есебін тыңдауға тұрғындар Степногорск ауыл мектебінің ғимаратына жиылды. Онда 2017 жылдың қорытындысы мен алда тұрған міндеттер айқындалды. Елбасы сөзімен бастаған баяндамасында ауыл әкімі атқарылған істердің нәтижелерін саралап, әрбір салаға жеке-жеке тоқталды. Өткен жылы 19 миллион теңге көлемінде несие алынып, 70-ге жуық ірі қара мал сатып алынды. Алдағы жылда осы қарқынмен мал басын көбейту жалғасын табатын болады, деді Жәнібек Өтісхан. Жыл бойына көгалдан шағын бизнесті дамыту, білім беру, әлеуметтік қамсыздандыру салаларында атқарылған жұмыстар барысын жан-жақты айтып өткен әкім салауатты өмір салтын насихаттауға негізделген іс-шаралар барысында назарға алды. 2017 жылы қараша айында тұңғыш рет ауылымызда рухани жаңғыру, болашаққа бағдар жасөспірімдер арасында дзюдо күресінен қалалық деңгейде ашылып біріншілік өткізілді. 40-тай палуан күрескен бұл додада ауылымыздан қатысқан 14 баланың үшеуі бірінші,
төртеуі екінші, үшеуі үшінші орын иеленді. Сонымен қатар қаламыздың қараша айында алғашқы рет өткізілген қазақша күрестен 2 шәкіртіміз бірінші орын иеленді. Әрине бұл бізді үлкен қуантарлық жағдай. Бұл қала көлемінде бірінші рет осы қала әкімінің қолдауымен қазақ күресі ашылғанды. Сол күрес биыл өзі нәтижесін көрсетіп, біздің балуандарымыз қатысып, осы екі балуанымыз бірінші орын иеленді. Басқосу жалғасында ауыл әкімі 2017 жылдың басында жоспарланған іс-шаралардың барлығы дерлік жүйелі түрде жүзеге асырылғандығын тілге тиек етті. Өткен кездесулер барысында тұрғындар тарапынан Степногорск Ерейментау жолына арнайы мал өту жол белгілерін орнату, ауылішілік тазалық мәселесі ортаға салынып, бүгінгі таңда бұл сауалдар бойынша оңтайлы нәтижелерге қол жеткізілген көрінеді. Осылай деп мәлімдеген Жәнібек Өтісхан, үстіміздегі жылы көшелерді жарықтандыру, санитарлық тазалау, көше жолдарына ағымдағы жөндеу жұмыстары жоспарланып отырғандығын жеткізді. Негізгі ақпараттар тыңдалған соң сөз тізгіні тұрғындарға беріліп, жергілікті халық атқарушы билік өкілдеріне көкейкесті сауалдарын жолдады. Жиын жалғасында көтерген мәселелердің басым көпшілігі құжаттандыру, денсаулық сақтау және мал шаруашылығын дамыту мен интернет желілерінің орнатылуы болды. Барлық сұрақтарға толымды жауаптарын ұсынған басшылық өкілдері бұл тұрғыда жұмыстар қарқыны қолға алынатынын жеткізді. Оны білеміз, отырыңыз, оны шешуге тырысамыз. Бірақ қазір уәде бере алмаймын, осы жылда деп шешіп. Ол тек қана менің жауапкершілігім емес. Оны үкіметке жазам, сосын сізге хабар жетеді. Кездесу барысы жағымды жайттарға ұласып, онда ауылдың әлеуметтік экономикалық дамуына қосқан үлесі үшін бірқатар үздік мамандар арнайы қала әкімі Әнуар Күмпекеевтің алғыс хаттарымен қошеметтелді. Дәл осындай кездесулер Қарабұлақ ауылында да ұйымдастырылды. Ауыл әкімі Қайыргелді Айтымов есепті кезеңде елді мекеннің әлеуметтік экономикалық дамуын қорытындылап, әрбір сала жөнінде егжей-тегжейлі ақпарат берді. Өз баяндамасында әкім тұрғындардың басым көпшілігі ауыл шаруашылығымен айналысатын болғандықтан, өткен жылы Береке және Радия атты 2 ауыл шаруашылығы тұтыну кооперативі ашылғандығын айтып отыр. Бүгінде жұмысын жүйелі жолға қойған кооперативтер ағымдағы жылы мал басын көбейту жоспарда бар екендігі де кездесу барысында мәлім болды. Хочу высказать ряд пожеланий нашим крестьянским хозяйствам. Шаруашылық қожалықтарына бірқатар ұсыныстарымды айтқым келеді. Соңғы 5-7 жылдың сараптамалары негізінде шөптердің өнімділігі 40-50%-ға төмендеп кетті. Сол үшін біздің шаруа қожалықтары шөп егісі жайылымдарын жаңарту қажет. Өйткені өздеріңіз білетіндей, азықтық қоры жақсы болмайынша бізде мал шаруашылығын дамыту мүмкіндігі болмайды, деді Қайыргелді Айтымов. Шағын кәсіпкерлік саласына тоқталып өткен баяндамашы қазіргі таңда ауылда ағаш өңдеу цехы, механикалық цех пен қоғамдық монша жұмыс жасайтын айтып отыр. Өткен жылы нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында жергілікті кәсіпкер 3 миллион теңге көлемінде несие алып шаруашылығын жолға қоюда. Сонымен бірге наубайхана, ағаш өңдейтін цех, сүт, ірімшік және шұжық цехтарын іске қосу биылғы жылдың басты жоспарларының бірі болса керек. Бұл жөнінде ақпар берген әкім баяндамасы жалғасында ауыл үшін абаттандыру, көлік жолдары, әлеуметтік сауалдарды назарға ала отырып, атқарылған іс-шаралармен таныстырды. Биылғы жылға жоспарланған шаралар барысында кездесу жалғасында мәлімденіп, бұл ретте шаһар басшысы Әнуар Күмпекеев ауыл әкіміне бірқатар тапсырмалар жүктеді. Атап айтқанда, ауыл шаруашылығын дамытуда шағын несиелер беру бойынша жұмыстар қарқынын арттыру, елді мекенге кірер жолдың жөндеуін аяқтап, абаттандыру шараларын жоспарға сай жүргізу міндеттелді. Келесі сөз тізгінін алған ауыл тұрғындары жергілікті атқарушы билік өкілдеріне бүгінде атқарылып, жүйелі жолға қойылған істердің барысына оң бағасын беріп, ризашылықтарын жеткізді. Өткен жылдың қорытындылары белгілі болып, үстіміздегі жылдың бағыт-бағдарлары айқындалған басқосу соңында бірқатар белсенді азаматтар қала басшысының алғыс хаттарымен марапатталды. Биылғы жылы қаламызда шағын және орта кәсіпкерлікті дамытуға көп көңіл бөлінбек. Бұл жөнінде қала әкімі Әнуар Күмпекеевтің қатысуымен өткен жиында мәлім болды. Жиналыс барысында Азиялық даму банкінің біздің қаламыз үшін беретін мүмкіндіктер талқыланып, даму кәсіпкерлікті дамыту қоры мен әкімдік арасындағы серіктестік жөнінде меморандумға қол қойылды. Шаһарымызды өркендету мен экономикасын диверсификациялау үшін шағын және орта кәсіпкерлікті дамытудың маңызы орасан. Дәл осы тақырыптар аясы Азиялық даму банкінің Қазақстандағы өкілдігінің директоры Джованни Капанелли мен даму кәсіпкерлікті дамыту қоры басқарма төрағасының орынбасары Ғалым Нұрғазиевтің қатысуымен өткен жиында кеңінен талқыланды. Жергілікті кәсіпкерлер шақырылған отырыс барысында белгілі болғандай, бүгінгі таңда Степногорск өңірінде 4000-нан астам шағын және орта кәсіпкерлік тіркеліп, олардың 3400-ге жуығы, яғни
82%-дан астамы жұмысын жүйелі түрде жүргізіп келуде. Осылай деп мәлімдеген шаһар басшысы бұл Ақмола облысы бойынша жоғарғы көрсеткіш екендігін айтып отыр. Бұл тұрғыда көпшілік назарына баяндамасын ұсынған кәсіпкерлік бөлімінің жетекшісі Татьяна Волчек өңіріміздегі жүзеге асқан жобалар жөнінде егжей-тегжейлі ақпарат берді. Оның мәліметіне сүйенер болсақ, жаңа өндіріс орындарын құруға грант бойынша 16 жоба қаржыландырылса, оның ішінде 2017 жылы 2 жоба, ал микронесиелерге 189 азамат ие болған. Бұл туралы баян еткен жауапты жүйе басшысы аталмыш қаржылардың 60%-ға жуығы Степногорск өңірінің ауыл аймақтарына бағытталғандығын атап көрсетті. Сонымен бірге бөлім жетекшісі биылғы жылы жеке кәсіпкерлерге жаңа мүмкіндіктер берілетінінде алға тартып, осы орайда жергілікті әкімдіктен 50 миллион, ал даму қорынан 100 миллион теңге көлемінде бөлінетін қаржылар шағын және орта бизнесті дамытуға жұмсалатынын жеткізді. Кездесу жалғасы қаламыз мейманы Азия даму банкінің Қазақстандағы өкілдігінің директоры Джованни Капанеллидің баяндамасын ұласты. Қадірлі қонақ барша жиылған жұртшылыққа Азия даму банкінің құрылуы және алға қойған мақсаттары жөнінде жан-жақты мағлұматтарын ұсынды. Оның мәліметіне сай барлық дерлік салаларды қаржыландыра отырып, биылғы қаражаттардың басымы шағын және орта кәсіпкерлікті дамытуға жұмсалса керек. Бұл тұрғыда 3 мақсатты бағыт айқындалған. Біріншісі бұл экономиканы диверсификациялау. Степногорск қаласы кәсіпорындарында қолданатын шикізаттардың басым көпшілігі шетелдердікі. Сол үшін импорт алмастыруды қолға алу қажет. Бұл осы бірінші бағытқа тиесілі. Екінші бағыт тұрақталған жан-жақты дамыту болса, соңғысы жасыл экономиканың аясын кеңейту болып табылады. Бұған қазіргі таңда көп көңіл бөлінуде, деді өңірлік директоры. Джованни Капанеллидің айтуынша, аталмыш жобаның басты мақсаты Алматы астанасында маңызды қалалардан бөлек өзге де өңірлерді дамыту болып табылады. Бұл тұрғыда Степногорск қаласы инновациялық әдістермен ерекшеленгендіктен таңдап алынса керек. Осылай деген мейман айтулы жоба аясында әйелдер кәсіпкерлігіне де көп қолдау болатынын жасырмады. Азия даму банкі қол алып отырған жоба төңірегінде Қазақстанға 72 миллиард шамасында қаражаттар келеді деп күтілуде. Бұл жөнінде баян еткен Джованни Капанелли келесі кездесулерде қаржыландыратын салалар таңдалып алынатынын мәлімдеді. Жергілікті кәсіпкерлерге берілген маңызды ақпараттар легін даму кәсіпкерлікті дамыту қорының өңірлік филиалының директоры Сәуле Әбішева жалғады. Өз сөзінде директор айтулы қор тарапынан берілетін мемлекеттік қолдау шаралары мен механизмдерін, оларды алу және ресімдеу, қазіргі таңда енгізілген өзгерістер жайымен таныстырып, биыл осы жүйенің көмегімен Степногорск қаласында 9 жоба жүзеге асырылғандығын мәлімдеп отыр. За 2017 год у нас поддержано 9 предпринимателей именно города Степногорск. 2017 жыл бойынша біздің тарапымыздан Степногорск қаласының 9 жеке кәсіпкері қолдауға ие болды. Бұл азаматтар бағдарламаларды қолдана отырып жобаларын жүзеге асыра алды. Біздің қор жеке кәсібін дамытуды көздеген азаматтарға мол мүмкіндіктер береді. Ол жеңілдетілген несие беру, екінші дәрежелі банк алдында кепіл болу сынды бағдарламалар, деді жауапты жүйе басшысы. Кездесу жалғасында бизнес өкілдері қала меймандарына көкейде жүрген сауалдарын жолдап, толымды жауаптарына ие бола алды. Бірқатар өзгерістер мен жаңа мүмкіндіктер бойынша ақпараттар ұсынылған кездесу соңы жағымды жайттарға ұласты. Онда қалалық әкімдік пен даму кәсіпкерлікті дамыту қоры арасында екі жақты серіктестікті нығайтуға негізделген меморандумға қол қойылды. Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Ақмола облыстық департаментінің арнайы мониторингтік тобы шаһарымызға іс-сапарымен келді. Қаламыздағы бірқатар қызмет көрсету нысандарының жұмысымен танысқан топ мүшелері әкімдік ғимаратының мәжіліс залында бас қосып, атқарылған іс-шаралар мен алдағы жоспарларды кеңінен талқылады. Жұмыс сапарын біздің Степногорск қаласынан бастаған топ мүшелері бүгінгі күннің өзекті мәселесі сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мен мемлекеттік қызмет көрсету сапасы жөніндегі сауалдарды назарға алды. Бұл тұрғыда өңірімізде сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бойынша атқарылған іс-шаралар барысымен қала әкімінің орынбасары Ерасыл Жұманбаев таныстырды. Оның мәліметіне сүйенер болсақ, ағымдағы жылы қала төңірегінде Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы 2015-2021 жылдарға арналған стратегиясын жүзеге асыру аясында 85 іс-шаралар атқарылған. Жемқорлыққа қарсы комиссияның жұмысы да жүйелі түрде жүргізіліп, оның мүшелері өзекті сауалдарды арнайы отырыс барысында кеңінен талқылайтындығын баяндамашы мәлімдеп отыр. Айтулы істерде қалалық Нұр Отан партиясы жан-жақты қолдауын көрсетсе керек.
Также в 2017 году в регионе проведены семинар-совещания по инициативе городского филиала партии Нур-Отан. 2017 жылы қалалық Нұр-Отан партиясының бастамасымен барша мемлекеттік қызметкерлерге ішкі істер төтенше жағдайлар басқармасы, ЕЦ 166-18 және 11 мекемелері, әскери құрылымдар және халыққа қызмет көрсету мамандарына арналған сыбайлас жемқорлықтың алдын алу стратегиясы шеңберінде семинар жиналыс өткізілді. Сонымен бірге бастамашыл партияның кездесеміз, талқылаймыз, шешеміз атты акциясы аясында облыстық және қалалық мәслихат депутаттары өз сайлау округтерінде кездесулер ұйымдастырды деді қала әкімінің орынбасары. Сөз жалғасында Ерасыл Жұманбаев жергілікті білім беру ошақтарындағы іс-шаралар барысымен сыбайлас жемқорлыққа қарсы құрылған мобильді топтың жұмысына кеңінен тоқталып, осы тұрғыда егжей-тегжейлі ақпарат берді. Келесі болып мінбеден баяндамасын көпшілік назарына ұсынған Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Ақмола облыстық департаментінің жемқорлықтың алдын алу басқармасының жетекшісі Есбол Кенжалин өткен жылдың қорытындыларын саралады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы комиссияның жұмысын назарға алып, аталмыш комиссияның тиімділігін арттыру бойынша шараларды қолға алуды ұсынды. Сонымен бірге сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға бағытталған жыл сайынғы адал жол марафонын өткізу бойынша биыл біршама өзгерістер орын алған сыңайлы. Алдағы уақытта әрбір өңірге эстафета арқылы жолданатын марафон барысына сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік департаментінің өкілі қатысатын болады деді Есбол Кенжалин. Жиын жалғасы 2017 жыл бойынша мемлекеттік қызмет көрсету мен 2018 жылдың жоспарлары жөнінде баяндалған ақпаратқа ұласты. Бұл туралы мағлұматты әкім аппаратының мемлекеттік қызмет көрсету сапасына ішкі бақылау бөлімінің жетекшісі Гүлзада Нұрғалиева ұсынды. Жауапты жүйе басшысының мәліметіне сай, өткен жыл бойына халыққа 38.261 мемлекеттік қызмет ұсынылған. Бұл көрсеткіш 2016 жылмен салыстырғанда біршама төмен. Дегенмен азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы арқылы алынған қызметтер саны 2017 жылы 2016 жылмен салыстырғанда біршама артқан. Осылай деп мәлімдеген Гүлзада Нұрғалиева, мемлекеттік қызметтерді ұсынуда мүмкіндігі шектеулі азаматтарға да жағдайлар жасалған деді. Бүгінде 45 әлеуметтік нысандардың 30-ға жуығы арнайы пандустармен жабдықталса, қалған 15-ін орналастыру биылғы жылға жоспарланған көрінеді. Маңызды сауалдар мен өзекті мәселелер ортаға салынған отырыс барысында жергілікті қызмет көрсету мекемелерінің баяндамалары да тыңдалып, оларға халық үшін қолайлы жағдайлар жасау қажеттігі бойынша бірқатар ұсыныстар айтылды. Жиналысты қорытындылаған шаһар басшысының орынбасары Ерасыл Жұманбаев қала меймандарына алғысын білдіріп, бүгінгі кездесуде назарға алынған ұсыныстары алдағы уақытта жүйелі түрде қолға алынатынын жеткізді. Қыс айларында жылыту науқанын жоспарға сай жүргізу алға қойған басты талаптардың бірі. Әсіресе жылыту пештерін қолдану барысында өрт қауіпсіздігін сақтау қажет. Бұл жөнінде Степногорск қалалық төтенше жағдайлар басқармасының инженері Асхат Амантаев мәлімдеуде. 2017 жылы Степногорск қаласының аймағында 68 өрт орын алды. Өрт кезінде өлімге жол берілмеді. 2016 жылдың кезеңімен салыстырғанда 83 түрлі жағдайларға байланысты өрттер болды. Соның ішінде әртүрлі себептерден 4 адам қаза тапты. Оның ішінде біреуі бала. Өрттердің 90% тұрғын үй секторында орын алды. Қыс мезгілінде тұрғын үй секторларында өрттердің пайда болу себебі халықтың өрттен абайсыз болуы және пештің жылытуын пайдаланудағы өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамағандықтан болып табылады. Осы орайда тұрғындарымызды келесідей жайттарға назар аударуларын сұраймыз. Пештің жанында отын және де басқа жанғыш материалдарды сақтау, жанып тұрған пешті қараусыз қалдыру және балаларға қадағалауды тапсыру, жанармай мен басқа жанғыш материалдарды алдыңғы тақташылық парақта сақтауға, пештерді жағу үшін тез тұтанғыш және жанғыш сұйықтықтар пайдалануға, қоғамдық іс-шараларды үй-жайда өткізу кезінде пештерді жағуға, желдету және газ каналдарын мұржалар ретінде қолдануға, ағаш ғимараттардың жанында сөндірілмеген күл мен көмірді тастауға, пештерді қатты қыздыруға қатаң тыйым салынады. Құрметті қала және кент тұрғындары, пеш жағу кезіндегі өрт қауіпсіздік ережелерін сақтаңыздар. Апта бойына арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар. Бала кезімде арманшыл ем, еш нәрседен тай салмайтым. Қолымыз қалт етсе, өзенге қаша жөнелетінбіз. Бұл
ең сәулелі сәттер еді. Ең жақын достарымды тапқан шағым да сол. Балалық аңғалдықпен көп қателікке бой алдырдық. Қазір ойлансам, көп кішкентай боп талай нәрсені білдіріппіз ау. Адалдық пен адамдықтың өмірлік ұстанымыма айналу себебі де сол жақ сияқты. Мен өз отанымды сүйем. Сол сүйіспеншілігімді дәлелдеуге мемлекеттік қызметім көп мүмкіндік берді. Адалдыққа жаным дос, сондықтан өз келешегіме сенем. Тіпті балалық шағымда да өзімді дәл осылай бақытты сезінбеппін. Менің әріптестерім отандастарымның өмірін жақсартуға зор үлес қосып жүр. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі